Барлығыңа жалобы сәлем және де ассалауму алейкум достар. Сіздер Даку Кизет арнасы және де Джонидің оқиғасына тап болдыңыздар. Йо майо, ал мен видеоны былай басақ бітем. Мынаны қараңыздар достар, мен шынымды қараңыздар. Соңғы кезде мен мына BMW-ны айдап жүрмін, өздеріңіз де білетін шығарсыздар да осы BMW-ны айдап жүргенімді. Бірақ та мынаны қараңыздар. Мына BMW датып айдап жүрген ескіріп, шаң басып, уже шаңын кетір алмай қалдым ғой мен, сенбейсіздер ғой адамды дей. Неше мойкеге апардым, мынаның шаңын етпек кәдімгі де бар ғой, байды. Мынау деген кіремес андай дат дима сондай бір деген сияқты, андай білесіздер ма, бір темірге деген жабысық болады, одан кейін кетпей қалады ғой. Сондай бір мынау дат сияқты бар ғой. Енді деген мен ойлап отырдым бар ғой, сол новый машина аламыз ба достар қалай депті. Менде деген білесіздер таныстар деген жетеді ғой. Ойбай, ой ой ой, мыяқта деген вообще машина шығып кете аламыз біз достар. Е, білмеймін ал, давайте. Оп, ана. Е, соп. Соп айдай берек, все равно мен машина айдамайын дейсің ғой, кәдімгі де бар ғой. Зато мына машина деген достар білесіздер маған көп жерде көмектесті ғой, кәдімгі де көмек қолын созды ғой мына машина деген. Почти жарыстардың барлығын осы машинамен жеңіп шықты мен, өздеріңіз де білесіздер, бұл деген құпия емес бар ғой. Енді деген мына машинаның кезегі келген секілді, кезелген зат мәңгі емес қой, сондықтан да осы машинамен қоштасатын боламыз достар. Білмеймін мына машинды өртеп жіберейін бе Литвин сияқты, бірақ та бірдеңе қылып қоштасу керек мына машинамен бар ғой. Мен деген мен деген айтпақшы бір хабарландыру естіп едім. Ей, ты че, ей, светофор қарашы, ойбай, менікі дұрыс емес екен ғой достар. Мен деген ана адамдікі дұрыс емес шығар деп оны түзейін деп жатса, менікі дұрыс емес екен ғой. Так достар, біздер деген қазір бар ғой ана кілең көлік сататын жерге баратын боламыз. Көрейік ал қандай көліктер бар, нормальный көліктер бар ма екен. Әйтеуір менің қазір мына BMW көлігім бар ғой, ана өзім көлік сатылатын жерге шыдаса болды. Емае достар, мынау мынаның деген рульмен басқару қиын ғой кәдімгідей. Сіздерге білінбейді достар, видео қарап отырсыздар ғой, мен деген мына айдап отырмын ғой. Рулі деген кәдімгідей слабый, былай былай басып кетіп отыр, оңға солға қарай бар ғой. Че то әлсіз ба бірдеңе мына машина деген. Емае, уже қою керек мына машина деген, мына опасно уже мына машинамен бар ғой көп айдай беру деген. Так что қазір біз деген ана неше рет айтып отырмын кәдімгідей бар ғой. Вау, не деген күн мынау. Так что біз қазір деген достар ана көлік сататын жерге баратын боламыз, автосалонға баратын боламыз біз қазір достар. Достар, біз жақындап қалдық, мен ақта тұрған бар ғой өзіміздің деген автосалонға. Мәссаған, мен деген қазір барған кезде әйтеуір ішіндегі адамдар менің мына BMW-мды көріп шошып кетті ме екен. Давайте. Ой, йом, не отыр, шаң терезен жоқ қой керек еді, машинаң жоқта шаң кіріп кетті ішке қарата. Осы жаққа қоя тұрайық та, нормальный сияқты да, иә нормальный жер ғой. Ойбай, мынаның ішінде деген нормальный машиналар бар сияқты. Мынаны қараңыздар, кілең стеклянный бар ғой мынау деген. Жақсы, ал кіріп көрейік бізді кіргізе ме екен. Вообще менің былай қарағанда жалпы түрім нормальный ғой да менің достарым, түрім нормальный, кіруге бола ма екен? Ал кірейік онда. Кірдік ал достар. Ойбай, ассалаумағалейкум. Мен йомайо, бірталай машин бар ғой мына жақта. Мен деген кімге баруым керек, сіз ба главныйға мына жерді айтып жібересіз бе? Әне сол жағыңда тұр. Сол жағымда, а мынау ма? Ассалаумағалейкум, сіз осы жердегі типа бастығысыз ба? Әрине, не болып қалды, не керек саған? Не керек дегенде, ойбай, маған деген бір әдемі бір машиндер керек еді. Сіздерде бір нормальный машиндер бар сияқты ғой, мыналар деген әртүрлі машиндер бар сияқты. Қайсысын маған кеңес айтасыз, қайсысын алғаным дұрыс? Енді бауырым қара, бұл жерде барлығы да 2021 жылғы көліктер. Любойын таңда, любой сені деген короче таңғалдырады, өйткені сен автосалоннаның өзінен аласың ғой. Мәссаған, сіздің сөніңіз сөзіңіздің шынымен де жаны бар екен. Ал ендеше қарай қал достар, мына жақтарда не машин бар, а? Мына жақтарда ойбай, мынауың деген Nissan ба мынау? Nissan GT-R 2021 жылғы, мынау деген кәдімгідей зат болып көрінеді ғой, болашақтың машинасы сияқты. Оны қараңыздар, вообще баяғы біз білетін Nissan деген жайына қалған ғой. Мыналар деген электромобиль ме екен, мынау еще электромобиль, мынау еще. Емае достар, салонның ішін қараңыздар, мынау деген не блин, мынауың деген шынымен де электромобиль сияқты да достар. Міне Nissan GT-R 2021 дейді. Уай, ана салоны енді құта қандай, былай былай қарағанда негізі мынау кішкентай машин сияқты да достар, бірақ та Nissan 2021. Ойбай, мынау не машин тағы? Мынауың қасқа жиналып жетіспеген ба бірдеңе ғой, мынауыңе жақсы кеттік ал. Уая, мынауың BMW қандай машина екенін білесіздер ма? Мен просто өзім білмеймін, комментарияға жазып кетіңіздер мынау қандай машина екенін. Қандай екенін білмеймін, бірақ та мен жылын білемін дейсің ғой. 2021-на BMW X6 ма, X7 дейді. Мәссаған, BMW X7 достар, BMW X7 X-Drive 550i дей ма не пәле. Уай бай, мына салонды қараңыздар достар,
Yo, bazar yok, bazar yok. Bu ne deyin? Mıhtı o lanın artı. Lanın artının özü ertemi görüntü lan Nissan karağında. Yo, mınanı vay bay, mına salonda karağınızda dostlar. Yo. Kedin bilin o deyin bir bay adamların aydaytın mäşini koydu dostlar. Mınakta deyin endi Porsche. Давайте biz bitip karay bergençe әуелі айдап бастық да. Сұрап көрейікші, братан, мыналарды айдап-айдап, содан кейін барып сатып алуға бола ма? Сізден сөйтіп сұрасам бола ма екен, қалай болады екен? Әрине. Барлығын да қарап сосын сатып алсаң болады. Ал допустим, мен деген қазір мына машинді алып көрейік да. Болады ғой, маған кіруге ешкім атып бастамай ма екен? Так, опана, мынауың ай бай, не деген машин мынауың, достар? Йо-мо-йо, іштегенмін. Ya oy bay yo mayo ye bay mi mashin soğudum mu eşkim bu görmegen sıyaqtı da yo mayo dostlar men degen mashin satıp almadım bıraq da soğuldum yo mayo mınawın sile eşkim qatdı jüredi o mınanı qarañızlar ye ma kuzuvın talqındap tasadım eşi artında stiklosu joq yo mayo вот это проблема men degen mashin satıp almay jatıp uje qorağa girip ketti o 1-2 milyonğa degen mınanın машинның запчастары қымбат шығар кәдімгі дей йо-майо давайте тезірек мынаған запчасть сатып алайық е әйтпесе анау деген көріп қойса деген мені деген соттатып жіберуі мүмкін ғой білесіздер ғой мен сатып алмай деген көлікті тест драйв қалып кеткен кезде анау деген маған кәдімгідей түрмеге отырып қаламын ғой так давайте мына жақта деген бір мастерской көріп тұрған сияқтымын аға маған деген көмек керек мына машинның бар ғой достар маған деген зат керек мына машинге деп өсінек бөлген сұған мына машинге запчасть керек аға көмектесесіз бе әрине көмектесеміз біз барлығымыз бенидің адамдарымыз ғой спокойно примерно екі есе арзан қылып шығарып береміз опа онда сіздерден күтем ал мен деген бар ғой опана достар мынау бізге көмектесемін дейді ай сау ол енді мен қалай мен обратно барамын ана жаққа басқа машиндерді көруім керек қой мен деген так қай жол еді мына жол ғой давайте қазір деген мен жаяу жүгіріп бармайтын шығар бар жаққа е анақта бір стоянкіде бір мотоцикл көргендей болдым бар ғой бірақ та мотоцикл емес пе екен анау жека жақындай анаған қарай сосын деген потом в общем видеоны қию керек болды ғой достар мынақта достар бір мотоцикл тұр екен соны алып кеттік бар ғой қазір деген біз енді манағы өзіміздің автосалонға қарай баратын боламыз достар тезірек жетіп алайық о мына мотоциклің нормально жүреді екен достар е е-мое қазір аз қалды примерно бар ғой тезірек ұшпай тоқтай мен адасып кеткен жоқпын ба точно мына жол ма еді менің есімде жоқ бар ғой точно осы ма еді достар мәмен иә осы фу жақсы енді басқа да машиндерді көрейік те е-мое жаңағыны тағы да соғып алмайық әйтпесе деген мәссаған новый машинді соғу деген неше миллион қораға кіріп кетесіңдер достар е жақсы кеттік ал уф е-мое мынау че то маған көрмей қалған сияқты әйтеуір жақсы бар ғой уай е мына жақта деген достар нөмірі жоқ Rolls Royce 2021 Phantom деген машин ғой мынау е-мое саған ал мына жақта Bugatti 2021 Chiron-ау деймін анау иә уай иә мына машинді ержан көрсе кәдімгідей қуанып кетеді ғой ержан деген біздегі бугаттидің фанаты ғой кәдімгідей бар ғой е-мое достар енді қай машинді аламыз а ар жақта Porsche мына жақта Rolls Royce давайте Rolls Royce-ті алып көрейік мен деген кәдімгідей Rolls Royce-ті айдағым келіп тұр бар ғой потом салыстырып қай машинді сатып алатынымызды көретін боламыз салонда бір е-мое достар мынауың не пәле мынандай машинің болса білмеймін ал мен деген қазақстаннан көшіп кететін едім бар ғой америкаға ма или сондай бір жерге кетіп қалатын едің ғой мынандай Rolls Royce-ың болса қазақстанда жүру опасно сияқты ғой мынандай машинмен әркім деген мына машинаңды деген ұрлап кететін сияқты ғой да білмеймін менде деген егерде қазақстанда мынандай машинім болса вообще мен айдамайтын едім қазақстанның ішінде біреу ұрлап кетсе жақсы жәймен айдайықшы мына машин деген жәймен айдайтын машин ғой негізінде бірақ та сонда да скорости баршылық бар ғой мынау деген примерно 300 емес 400-500 аттың күші ойбай жолбарыс кетіп бара тұр ғой мына жақта достар бізге тым тимей ме екен тым тимейді екен бар ғой е-мое мына машин деген сіз білмейсіздер мәссаған даже мен GTA 5-ті әрине мен GTA 5-тен айдап келе жатырмын машинді бірақ сонда да қандай дерзкий машин мынау деген бар ғой
Юу, мая, мен деген айтып жеткізуге сөзім жетпей отыр ғой кәдімгідей. Мә, саған еще мынандай уақытта айбай деп айтқың келеді ғой просто. Жақсы, апартпасташы, кә, тағы соң болмай ғой. Так, енді бізде деген ар жақта деген бар, Bugatti Chiron 2021 және де Porsche көлігі бар. Сосын мен деген өзімнің затымнан хабар алып келейін. Мен мана деген BMW X7 2021-ді сатсын, почти терезесін сындырып алды ғой. Оны деген тезірек жөндеп келу керек бар ғой. Йо-майо, давайте бірінші соған барайықшы. Мыналар қала берсін, мен деген дәл қазір соған барайын, бірінші бар ғой. Йо-майо, давай. Өзімнің мынақтағы BMW көлігіме бара ғой енді достар. Давайте, опана, кеттей! Басың істейма сенің, Нан қараш, әйел адам айдап отыр, болмаса олар ғой, йо-майо! Ай, сені ма, біліп едім, әйел адамға вообще машина айдатпау керек қой, йо-майо бар ғой. Көрдіңіз бе, қалай болады, мен дәң болсын кесіп бара тұрдым, маған келіп өзі соғып балан ғой, еще мына жақта сплошной линия жоқ бар ғой. Үзік-үзік сызықтар, енді сплошной линия басталды, ойбай, мен кәдімгідей дәм болсын затқа кем жызданып кеттім ғой. Жақсы, ал тезірек біз деген манағы BMW X7-ге барып келейік. Мынау деген уая уже шығып тұр ғой. Неужели мынау уже деген маған ремонттап берді ма не мына братан? Қазір көреміз достар. Ал кеттік ал достар, мынау деген шынымен де маған жөндеп берген сияқты ғой. Ойбай братан, рахмет сізге. Бендидің адам екені көрініп тұр кәдімгі от души. Все, давай. Так, достар, ендеше бар ғой, мынаны орнына апарып тастайыншы, мен тез-тез бар ғой. Йо-майо, көлікті соғып алып кәдімгідей қоралап кетеміз ғой, біз деген бар ғой. Тезірек мына көлікті. Ой, йо-майо, апасың мынау. Мынау қалай вообще, мынау деген бар ғой, внедорожник. Мынау деген тез жүрмеу керек қой. Сіз білмейсіздер, мынау деген кәдімгідей ұшып баратыр, мынау деген бар ғой достар деген. Так, достар, тезірек барайық та затқа қарай апарып тастайық, мына машина деген өзінің орнына апарып тастайық, содан кейін бар ғой. Йо-майо, құтылайыншы мынадан. Кә, тағы да соғып алып, бір жерін кетіріп алып, тағы да 1-2 миллионға қора қырып кетемін ғой мен деген бар ғой. Үйтем, мен даже сатып алған да жоқпын машинаны. Егер де өзім сатып алсам, кішкене түсінуге болатын еді. Мынау әлі деген мына машина, автосалонның машина ғой. Опана, кеттік. Давай, тез-тез қойып тастайық. Ойбай, әдемі кіріп кетті ма мен деген. Так, мына машина деген мына жақта тұрды ғой да. Осы жаққа қарай тез-тез қойып тастайық. Мен деген по идее Rolls-Royce сатып аламын ба екен, или Bugatti сатып аламын ба екен, а достар? Білмеймін ол, мен деген мына жақтаның барлығы әдемі машина, мен походу мына Rolls-Royce сатып алатын сияқтымын бар ғой. Или Porsche сатып аламыз, ана Porsche база жақ, оның ішіне көлік. Оны да қарап жүрмін жалпы бар ғой. Так, мына жақта не бар, а? Мынау неге гараж, кірсем бола ма, мына жаққа братан? Так, мына жақта деген не? Вай, бай, достар, мынау деген не машина, а? Мына ол 1930 жылғы машиндер ғой мынау, давайте қарайық точно ма екен. Ford 1930 жылғы машин, ема базар жоқ, базар жоқ достар, мынау деген вообще зат сияқты ғой, андай қымбат бір көліктердің біреуі сияқты ғой мынау деген бар. Йо-майо, еще жүрет мынау, давайте айдап көрейік мына не 1930 жылғы машин достар. Соғып алайын деп жатырмын ғой мен ана кәдімгідей бар ғой. Мынау деген вообще қиын достар, мына машинаны айдаған бар ғой біз. Ма соғып алдық қой. Нормально, аяғы тиіп кетті. Мына машин деген вообще кәдімгі машиндерге никак ұқсамайды. Мынау деген аяқтарын қараңыздар. Ма или мына машин сатып аламыз. Жоқ, мына машинаны не істейміз де сатып алып, ескі машин. Сатып алған просто андай коллекция қылып, андай бір көз, андай типа 1930 жылғы машин деп андай гаражыңа сақтап қоймасаң, басқа мынаны айдайтын машин емес сияқты. Мынаны қараңыздар, руль мынау коробка передач болды, басқа адам жоқ, даже спидометр жоқ сияқты. Міне спидометр мынау ғой, 34,000 километр жүрген ба не мынау. Базар жоқ, пробегі нормально. Сіз деген мына двигательге қараңыздар, мынау двигатель гепард қой, мынау деген гепард деп аталады негізі. V6 ма, V4 па, сондай V8 ба, білмеймін, двигатель разбирать етпеймін, бірақ та достар, 1930 жылғы машин. Мен даже айта алмай қалдым ғой. Мынаны қараңыздаршы достар, двигателі қалай жанып тұр, күннің затынан бар ғой, күннің сәулесінен. Йо-майо достар, давайте ал тезірек барайық та жатсек қазір деген. Мынаны барайық та салып тастайық құрсын, орнына деген бар ғой, әдемі машина екен. Бірақ та біз қазір деген Porsche-ні сатып алатын сияқтымын. Йо-майо, соғып алдым, йо-майо, мынау қиын достар, айдаған бар ғой кәдімгідей. Достар, мен все-таки Porsche сатып алатын сияқтымын да. Porsche нормальный көрінетін сияқты, просто Porsche-мен қалада жүрсең нормальный, ал мына жақтағы басқа машиналар нереальный сияқты бар ғой далада жүрсең деген.
Rolls-Royce мысалға деген ол деген далада жүруге арналмаған машина. Айттым ғой, мана бірі-бірі ұрлап кетсе болмайды ғой. Ал Porsche более менен арманы сияқты да. Тек кеттік ал кеттік кеттік. Ей, ашылы есік кәдің мен жабылық бала береді екен, есік бар ғой. Мінекі осы Porsche көлігін сатып алам ал, братан, Porsche көлігін сатып алдым мен бар ғой. Е, давай, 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 давай. Тек достар, нақта деген бар ғой, короче, Porsche. Ай, бай, мына Porsche-де нормально ғой. 2021 жылғы Porsche ғой енді. Өздеріңізде біліп тұрсыздар бар ғой. Салоны деген кәдімгідей футуристический ғой. Жақсы, тез-тез шығып кетейік де машинамен, өзіміздің новый машинамызбен шығып кетейік гараждан. Мен білмеймін достар, мына машинге тюнинг жасағанда түсін қандай қыламыз, мен соны өте шарт етпей тұрмын бар ғой. Қандай түс қылып отыр вообще? Вай, бай, бай! Мынау деген айуан ғой мынаның скорости. И мынау деген манағы BMW X7 2021-ден де тез жүреді ғой мынау не достар, мынаны қараңыздар. Мынау менің BMW-м мына Most Wanted-дегі BMW-дан да тез жүреді сияқты ғой мына Porsche. Еще и тюнинг берсең вообще барлығын да айыратын болып тұр ғой мынау достар. Ема, ема, даже мен деген бірінші рет машинды управлять ете алмай жатырмын ғой машинаның скоростынан. Фу, достар, ал мінекей біз деген осындай әлемдегі ең қымбат көліктерді сатып алдық. Білмеймін мынаны қай бағасын айтамын, сіздер просто таң қаласыздар бар ғой. Арнаға тіркеліп кеттіңіздер бұл Дакук кезет арнасында, және де Джонидің оқиғасы достар.